Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышевті қабылдады. Бұл жөнінде Ақорданың баспасөз қызметі мәлімдеді. Кездесуде бас банкир елбасына ұлттық банктің 2015 жылғы есебін жіпке тізіп, қаржылық ахуалды баяндап берді. Ол өткен жыл Қазақстан экономикасы үшін оңай болмаған. Соған орай ақша несие саясаты түбегейлі өзгертілгенін атап өтті. Сондай-ақ Данияр Ақышев биыл қаржы нарығында тұрақтылық байқалатынын алға тартты. Бұған қоса ел тұрғындары мен кәсіпорындар үшін оң нәтижелер, соның ішінде несиелеудің жандануы күтіліп отырғанына баса назар аударды. Президент бірқатар нақты тапсырмалар берді. Атап айтқанда, инфляция үдерістерін жыл аяғына дейін тұрақтандыру, ұлттық валютаның айырбас бағамының күрт ауытқуына жол бермеу және екінші деңгейлі банктердің экономиканы несиелендіруін қамтамасыз ету қажеттігін айтты. Осы бағыттағы жұмысқа бар күш-жігерімізді саламыз.